Сәлем достар, бүгін бізде кезекті бейне ролигімізде жазғы маусымдық салат десек те болады. Бұл да қытырлақ кафе, ресторандарда жеп жүрген салатымызды үйден дайындап көретін боламыз. Яғни көп жерлерде, әлеуметтік желілерде қытырлақ баклажан деген атпен көпке танымал болып жүр бұл салат. Үйден жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Ол үшін бізге 2 баклажан қажет. Ол 2 баклажан сыртын міндетті түрде тазалап аламыз. Яғни қазір біз крахмалға араластырамыз, сол кезде жақсы 100% қорану үшін. Егер қабығына аршымасақ, ол кезде қытырламай қалуы мүмкін. Сондықтан қабығынан тазалау ол міндетті түрде. Кей жағдайларды көріп жатам, кейбіреулер тазаламай да жасайды, бірақ мен үнемі тазалап жасағанды жөн деп санаймын. Екі баклажан, оның үстіне 2 көлеміне қарай енді 2 помидор, немесе 3 помидор, сосын көбісі жаңағы зелень түрлерін қосып жатады. Біздің үйде кішкене оған шөпшеңден көп жақтырмайтын болғасын, мен оның орнына қияр қосам. Енді ол жағы әркімнің өз еркі деп білем. Енді мына жерде баклажанды тураған кезде где-то 7 мм 1 сантиметрдің көлемінде бөліп аламыз, себебі қалың болу керек. Сосын баклажанның несіне қарай бөлесіздер. Мысалға, мына жерде енді кішкене үлкен болып кетті. Негізі мен мынандай үлкендіктегі баклажандарды 6-ға бөлем. Осылай қақ ортасынан бөлем де, сосын әрбіреуін 3-ке бөлем. Яғни осындай стандартты болып шығады. Барлығы бірдей болып. Қазір араластырған кезде де, ыдысқа қойған кезде де барлығы біркелкі болып тұрады.
осылай кішілеу болса 4-ке бөліп қоямын. Бұл әркімнің қалауы деп ойлаймын. Осыны крахмал, картоп крахмалын қосып жатырмын. Негізі кейбіреулері кукуруздың крахмалын да қосып жатады. Мен осы 2 баклажанға 2 ас қасықтан гөрі аздау болады дегенде 3 ас қасық крахмал салып жақсылап араластырып 2-3 минутқа қойып қоямын, әбден сіңу үшін. Яғни сіңсе, қазір қуырған кезде өте андай қытырлап тұрады. Дұрыс сіңбесе, қазір майға барған кезде крахмалдар сыпырылып түсіп қалады да, ондай қытырламайды. Яғни 2-3 минут тұруы крахмалда ол маңызды. Кей жағдайда адамдардан естіп жатармын, мен жаңағы кафедегідей болмады деген сияқты. Яғни ол тікелей баклажанның крахмалда 2-3 минут тұруына байланысты. Сосын черри помидоры, бірақ черри помидоры кез келген жерден табу қиынырақ. Күнделікті пайдаланып жүрген помидорды алғанда осылай ұсақтап көріп тұрғандарыңызды тұрып қойдым. Яғни 2 баклажанға осынша не қоямыз. Енді жаңағы 3 минут тұрған немізді, баклажанымызды қызып тұрған майға саламыз. Бүйтіп көп мөлшерде салып жіберсек, крахмалдар бір-біріне жабысады, майға түскен кезде баклажандар бір-біріне жабысып қалады. Сондықтан осылай 3-4-еуден бөлек-бөлек саламыз майға түскенше. Майға түсіп кеткеннен кейін олар бір-біріне жабыспайды. Өйстіп, жаңағы 2 баклажанды мен осылай 3 бөліп қуырып аламын, осылай қызып тұрған майға. Әбден қызартып. Кәдімгідей сарт-сарт етіп қытырылып тұрады. Сосын жаңағы айтып өткендей, мен зеленелердің орнына мына жерде мен қияр қосам. Ол да өзіндік бір дәмін береді. Екі қияр, жаңағы 2 баклажанға 2 қияр қосам. Бұлардың барлығын дастарханға қояр кезде ғана араластыруға кеңес беремін. Әйтпесе баклажан осылай ыдысқа салып дайындап аламын. Сосын үстіне өздеріңіз қалаған ірімшікті қосуды кеңес беремін. Мен осы ірімшіктің осы түрін алдым. Өте дәмді. Жібіп тұрған кезде мен қасықпен алып кішкентай шай қасықпен салатынмын. Бірақ мынау холодильниктен жаңа шығарғасын қатты күйінде тұр екен. Қатты күйінде тұрса пышақпен кесуге кеңес беремін. 4 қылып тұрып
осы сладкий соус, кисло-сладкий соус. Осы соусты үстіне бір ас қасықтың көлемімен 2-3 ас қасықтай қылып құямыз. Бізде жаңағы 2 баклажаннан осындай 2 ыдыс салат болады. Немесе осылай үлкен кенде ыдысқа да салып барлығын араластырса да болады.